Қазақстан мен көрші мемлекеттер арасындағы тауар айналымы бүгінде жалпы ішкі өнімнің 5%-нан аспайды. Бұл әлемдік статистикалық агенттіктер келтірген мәлімет. Бүгін Орталық Азияның 5 елінен келген көлік және логистика саласының мамандары Алматыда бас қосып, осы жағдайды оңалтудың жолдарын қарады. Форумды ақш пен Германияның халықаралық қоғамдық бірлестіктері ұйымдастырды. Шетелдік сарапшылардың айтуынша, алыс-берістің аз болуына кедендік бақылау мен құжат рәсімдеу тосқауыл болып отыр. Олар осы кедергілерді ескере отырып арнайы жоба әзірлеген. 5 жылдық бағдарлама ең алдымен кедендік рәсімдеу жүйесін мамандандыруды көздейді. Бізде шекара асқан соң бірқатар түйткілдер туындайды. Бұл кедендік бақылау, кәсіпкерлерге қатысты құжаттардың көптігі және рұқсат қағаздары. Бүгінгі бас қосуда айтылған түйткілдерді шешудің тиімді жолын табу және оны іске асыру мәселесі талқыланды.